Assalamu alaikum hurmatli o'qirmonlar. Bilesizler, ko'rilmendirim öte köp. Her bir qazağım menin jalğızım. Bir qazağın basına qara kün tuulsa, ol bärimizge qara kün tuuldu degen söz. Bugünkü künde bir qarındasımız SMS yazgan bolatın mağan. Bizden jerdem suradı. Yakıbı ol kisinin kiyuin zansız qamap jatırgan eken. Ol kisinin aytuu boyunca. Men sol qarındaspen joluğuğa bel buudum. Қазір дәл қазір ол қарындасымыз алдымызда отыр. Мен қазір қарындасыма толыққанды өзіме қажетті сұрақтарды қоям және сіздер де оны қуаттайтын боласыздар. Иншалла қарайтын боласыздар. Заңсыз ба, заңды ма, оны жоғардағылар шешетін болады. Менің түсінгенім бойынша күйеуін изнасилование, зорлық, зомбылық көрсетті деп қамап отырған екен. Бұл қарындастың айтуы бойынша мен қазір сол қарындасыма сұрақтарды өзім қоятын боламын. Қамырзаева аяулым Асан Базарбаев Боладиевичтен Боладиевич ұлы біз бір жыл бұрын танысқанбыз. Бір жыл бұрын дос есебінде танысқанбыз. Кейіннен танысқан арамызда махаббат болды. Анамнан келіп сұрады. Дос екеуі келіп сұрап алды. Сосын біз кейіннен анасымен таныстық. Үйіне барып сосын біздің мұсылманша некемізді қидырды. Мұсылманша некемізді қидырды. Сөйтіп бізді біз кейіннен үйрендік. Сосын бізді жаңағы мектепке мен кейіннен мектепке барып жүрдім. Мен кейіннен аяғым ауырды. Маған қарап сөйлетші маған. Маған қарап сөйлетші, сонда камераға қарайды да көзіңіз. Мына жақта бірдеңе оқып отырған сияқты болып отырсыз да? Аяғым ауыр екен білмей қалдым. Кейіннен ішім шыққаннан кейін білдім. Сосын мектепке бармай қойдым. Сентябрьдің аяқтарында бармай қойдым. Үйге мұғалімдер іздеп келді. Сіздер Асанмен бір жерде тұратын ба едіңіз? Бір үйде? Бір үйде тұрамыз. Бір үйде кәдімгі некелік отбасы болып тұрдыңыз, иә? Араларыңызда махаббат болды. Арамызда махаббат болды. Некелік болды. Мен күйеуім Асан Базарбаевты өз жанынан артық жақсы көремін. Мен сіздерден сұрайтыным, ол кісіні босатуларыңызды сұраймын. Қазір кішкентай қызы бар. Асанды ұстап отырғанына қанша уақыт болды қазір? 3 ай болды. 3 ай болып қалды, иә? Сіздің босанғаныңызға қанша уақыт болды? 1 апта болды. Асан білмейді босанғаныңызды, иә? Қараңыз. Сіздің Асанды жақсы көресіз ба? Иә. Қалай жақсы көресіз? Оның бар махаббатын мен жақсы көремін. Анаңыз біле ме оны? Біледі. Иә. Анаңыз разы сізден? Иә, разы. Сіз қанша жастасыз? Қазір 15-темін. Асан біле ма сіздің 15 жаста екеніңізді? Кейіннен айттым. Кейіннен айттыңыз ба? Сіздің жүргендеріңіз, әдемі болып жүргендеріңіз махаббатқа ұласты. Иә. Молодец. Менің анам бар қазір 80-де. Есімі Дәметкен. 7-ші класс кезінде тұрмысқа шығып кеткен. Өзінің мұғалімін алып қашып кеткен. Менің әкем сол мұғалімі. 15 жас үлкен. Өз біздің қазақ сондай ұлтпыз ғой. Бірдеңеге жабыстық па, айырылмаймыз. Махаббат жасқа қарамайды деген тек қазақта бар ғой деймін ол. Тем более әдемі жақсы өмір сүрді екеуі арқылы. Иә, енді бізде қазір мынау ЛГБТ дейді, еркек пен еркек қосылуға разы болып отырған көкелеріміз бар. Лифттің ішінде небір еркектер бір бірімен жаласып жатырғандарын да көріп жатырмыз неше түрлі Facebook пен интернет желісінен. Бірақ осындай махаббат бар арасында әділ әрі шыншыл неке құрған отбасыларға қай кім дөкей балта шапты екен деймін да. Бағана бір сөзіңізде Facebook деп айтып қалдыңыз. Бір блогерлер сізді жаңа мектеп қабырғасында жүріп екі қабат болып қалды деген мәселеде бір ағаңыз бар, ол да бір айтып түсіндіріп берем деген бір сөзі бар болатұғын. Бірақ ағаңыз видеоға түсірме деп өтінді. Б мырза, айта беріңіз, атыңызды толық айтпаймын. Ассалаумағалейкум. Бұл негізінде жалпы мына Facebook мәселесінде бізде жаңағы Таукент елді мекенінде
bir sözü aytqanda anda deydi onu пост каталсы деди ғой мектеп директорының орнына қатта бір сондай жоғарғы лауазымға таласу бір саясаты жүріп жатыр десеңші сол саясатпен мектептен жай мектеп директорының сондай нәрсе іздеген сол мақсатпен боксерлерді жаңағы мектеп қабырғасында олай екі қабат болып қалды деген мақсатпен Facebook'a шығарып жіберген да сонда бұл жерде екі өгіздің ортасында шыбын өліп отыр ғой бір жылмен айтқанда бұлар неке жаңағы ерлі зайыпты некелі өмір некелі отбасыларды күйеуін қазір сонда жаңағы зорлық зомбылықпен сізге қол көтере ме асан сізді жақсы көре ме сіз сенімдісіз ба сол асанның жақсы көретініне сенімдімін иә сенімді болсаң анау көріп отырған адамдар соқыр ма бір анализ жасай алмай ма сонда асанды не себептен қамап отыр не себептен зорлады деп мейлі сіз енді бұдан менен алдын бір психологтарға немесе бір тергеушілерге показания бердім дедіңіз ғой қазір бағана кішкене аңдамай сөйлеп қойған жерлерім болды дедіңіз мен мына жерде сөйлегім келетін құрметті оқырмандар әрбір қазақ жақсы үйде тәрбие өмір сүрген қазақ бір қазаққа барып сен ана адаммен болыпсың ғой десе не деп жауап береді деп ойлайсыздар өздеріңізше мен ішкиімді шештім деп жауап бере ма не деп жауап береді әрбір қыздың өзінің нәзігі бар назы бар ол қыз әрине жасырады өзінің айыбын жоқ болмадым деген болуыңыз мүмкін мен білмеймін не дегеніңізді да сіздің сол жерде бірақ сол сіз қазір қайтадан показания беруге разысыз ба сол бағанағы нелерге сізді тергеп жатырғандарға біздің бұл некеңізді кім қиды мешіт имамы ол қай ауылдың баласы ол оны бұрыннан танитын ба едің асан иә көршіміз көрші болып тұрыңдар иә асхат аға мен сізден сұрайтын күйеуімді шығарып беріңізші менің кішкентай қызым бар мен асан түрмеден шықпаса мен өз өзіме қол жұмсаймын сабыр етіңіз қарындас қол жұмсау деген ол адамның шығынына келетін мәселе қазір өзі қазақ елі таки так аз болып жатырған кезімізде сіздің күйеуіңізді шығаратын мен құзыретті орган емеспін мен бірақ осы құзыретті органдарды көрсетуге себеп болам халық бағасын береді сіздің араларыңызға некелеріңізге зиян келтіріп отырған бағанағы жоғарыдағылар бәрін өздері шешетін болады еш уайымдамаңыз қызыңыз бауырыңызға басыңыз күйеуіңіз иншалла орындалады орын айналып келеді деп ойлаймын еш уайымдамаңыз некелік отбасыларыңыз ары қарай бекемді болады деп ойлаймын еш уайымдамаңыз сіз анау кеше маған смс жазған смсіңізде бір тергеуші жайлы айтып қалдыңыз есіңізге түсіре аласыз ба не тергеуші мен досжансыз жансейітовке негізі өзімнің арызымды да жазған болатын тұғым ол кісі менің арызымды мақұлданбады қайтарып тастады арызымды не арыз жаздыңыз ол жерде жаңа мен күйеуімді үйқамаққа шығаруын сұраған тұғым а оны сонда тергеуші сонда не қылып отыр сонда бопсалап отыр ма не не істеп отыр мен түсінбедім қандай қандай тергеу бұл әділ қайда біздің жаңа қазақстан қашан құрмақпыз тоқаевтың айтқандай осындай наоборот адамдарды жанұялы қылып отбасылы қылып қыла алмай жатсақ ажырастырып жатыр ма бұлар не не істеп жатыр мен түсінбедім прокуратура органдары енді қазір елбасымыз тоқаев мырза ол кісілерге тапсырма берді ғой осындай нәрселер болмасын заңдылық орнатылсын әділдік болсын деп енді мына видеоны көз салғаннан кейін прокуратура органдары дұрыс тексеріс жұмыстарын жүргізіп заңдылықтарын анықтап әділдікті орнатар деген ойдамыз енді екі жас қосылып шынымен жәлдегі жақсы көріп бір бірін орталарында бала болған адамды зорлық деп қамау енді ол қазақстанның дамыған елдерінің қатарына жатуының қай жерінің көрсеткіші әділдік орын алады еш уайымдамаңыз қарындас мақұл ма жоғарыдағылар көреді баға береді осымен қорытындылайық қарындас күйеуіңіз иншалла шығады сау болыңыздар так біз қайтадан келдік қазір анасы келді саламатсыз ба атыңыз кім құлмұрзаева айнагүл мынау сіздің қызыңыз иә қызыңыздың тұрмысқа шыққанына разысыз ғой иә разы болдыңыз иә енді қызыңыз бағана айтып берді иә
Күйеу балаңызды қазір заңсыз абақтыда ұстап отырған екен. Иә. Қамап жатырған екен. Иә. Ну, немере болдыңыз, машалла. Иә. Енді осының рахатын күйеу балаңыз көре алмай отыр. Жоқ, менің просто таң қалатыным да, апа. Например, қазір бір некелік отбасыларды ажыраттырмай қанша қаражат бөлініп жатыр мемлекет тарапынан да, наоборот, оларды махаббатын күшейтіп, араларында бір балашағасын бағатын еркекті қамап тастап отырғанына наразы болып тұрмын да, сіз қалайсыз осы ойға? Мен де наразымын. Енді, күйеу балам Асан Базарбаевты түрмеден босатсын ба, босаттамын деп өзі немен күшіммен неғып отырмын да. Бірақ мен көп ойланып, толғанып, баламды түрмеге қамаған адамдарға, неғанға, бізге жала жапқанға, неғандарға өте өмірде немін жағы. Қапа боп өтем да, өзім қиналам. Солардың да осындай бала шағасы бар ғой, осындай қызы бар ғой. Өмірде алдына кемей ма, мендей жағдай жоқ, жалғыз басты ананы өстіп қинағаннан көре, содан рахат алама, ләзәт алама деген өмірмен да, мен сондай өмір сүрем. Бірақ ішімдегі моншағымды ішімге өмір бақи айтпаймын да, өзім түндерде тұрып, кішкентай нәресте жылағанда, өзім теріс қарап, ішімдегі бәрін дертімді шығарамайын, бірақ жылаймын да. Сенің ертеңгі өмірің не болады, алдыңғы болашағың не болады, әкеңді өстіп, жасықсыз жанды апарып түрмеге қамат қойған адамдар қалай өмір сүреді деген оймен, мен солай өмір сүрем. Бірақ мен осы қазіргі күйеу баламды қамат қойғанға, Асанды қамат қойғанға, өзім ешқандай заң жүзінде, не жүзінде біздің жағы, жалған ақпарат ешқандай ешнәрсе берген де жоқпыз, неғанда жоқпыз, біздің сыртымыздан солай жалған ақпарат айтып, бізді сондай жағы психологқа бардық, осындай деп жалған ақпарат айтқандардың бәріне мен өзім өмірде де неде де немін жағы. Өте өкініш пен өткізсем де, олар бізге қалай жалған ақпарат айтты деп. Мен аналық құқы ретінде айтатыным, қызым осы босанбай тұрған кезде 2-3 мәрте терезеден секіре жаздады, оны да құтқарып қалдым. Бірақ қазір кейбір күндері түндерде айтады маған, қызым жалғыз қалса қала берсін, мен өлгім де келеді деп айтады. Сол кезде мен ұйқымды қиып түнде осыны қарап отырамын, қарап ше, өз өзіне қол жұмсамасын деп. Мысалы қайғыны больницадан келген күнінде жоқ болып кетті, сөйтсем өле салсам ба екен, кішкентайым тастап, сіз бағасыз ғой деген әңгімелерді айтады, бірақ мен ешкімге айтпаймын оны ше. Мен анау бүйтіп жұрт құсап, ішімдегі дертімді сыртқа жаюға өзім онша неғымаймын да адам болам. Атам қазақ айтады ғой, анадан артық дос бар ма деп. Иә. Аналық бауыр етін ешкім қимайды ғой, иә, әрине. Өкінішті жағдай. Біз осыны ғаламторға жариялаймыз, егер разылығыңызды беретін болсаңыз. Разымын мен осығанша. Мен шын керек осы екеуі бақытты болғанын қалай. Кәдімгі өзінің некелік отбасы зайыбын қамап отырғанына бізде қазір төбемізден мұздай су құйғандай отырмыз. Апа, мен қазір шай болды келгенме, бәрі қиындықты басымнан өткеріп отыр. Мен қазір өзім жылағаныма да өкінемін, өште десе ешкімге көрсетпей жылайтын едім. Сабыр етіңіз апа. Балам ана жақта түрмеде, қызым міне жақта кішкентайымен, екеуі бақытты өмір сүрсе ғой деп алладан тілейтінім. Жоқ, біліп отырсыз ғой, қасақана жасалып отырған бағанағы жаңағы ақпарат, бұның бәрі ше. Зорлады деп, сіз енді өзіңіз разылығыңызбен берген болатын соң, қандай зорлық ол жерде? Иә, ондай еш нәрсе болған жоқ, мен бәрін айтып келатырмын ғой, бәріне шырылдап келатырмын. Қараңыз апа, бағана бір сөзіңізде қызыңыз айтып қалды, тергеушіге не деді, арыз жаздық, арызды қабылдамай жатыр деді. Адвокат бар дейді ма ол жерлерде? Мен түсінбедім, соны кішкене толығырақ айтып бере аласыз ба? Сіз ақыл тоқтатқан иесісіз ғой.
Kızınızga karagan. Arız jazamız, arızımız eşkanday kabıldanmayt tergeu üçin. Niye arız jazdınız? Niye degen turguda? Jana kızım öz erkimen kosulgan, ne kılgan bär jayıl jazdık. Sonun bärin kabıldanmayt eşkanday. Jazamız, arızımız eşkanday kabıldanmayt tergeu üçin. Niye arız jazdınız? Niye degen turguda? Jana kızım öz erkimen kosulgan, ne kılgan bär jayıl jazdık. Sonun bärin kabıldanmayt eşkanday. Әдейлеп ажыраттырып отырма, әлде қызыңызға олар бір ғашық болып жүрген шығар? Жоқ, тергеушім. Олар енді мына қыз кәмелетке жасқа толған жоқ. Анау жағы бала не қылды, зорлады, үйтті-бүйтті деген ой. Апа, менің анам 7-ші класс кезінде тұрмысқа шыққан. Қандай кәмелет? Сүйтіп не қылып отыр да? Сүйтіп не бізді сүйтіп не қылып отыр? Бірақ бізді алдап арбап әйтеу үйтіп-бүйтіп баланы соттаймыз деген ой болып отыр. Бірақ мен айтқан сотқа да айтқанымда ол өзім шындығым. Күйеу баламды соттатпаймын дедім. Мақұл қызым мен балам бақытты болсын, балам орнына өзім кетемін дедім. Сот болды ма сонда? А, солай айтам дейсіз ба? Солай айтам деген. Алдында жазғанда да, ақпарат бергенде де сөйтіп айтқан мен оларға. Мен сөйтіп айтқан, мен соған берілем деген. Мен күйеу баламды соттатпаймын, қызым мен екеуі бақытты болсын деп айтам деген. Сөйтіп мен ол алдында да тергеушіге осылай айтқан бәрі ақпарат. Қызымның махаббатына балта шауып отыр ғой олар енді. Махаббат жасқа қарамайды дейді ғой атам қазақ. Ол кішкентай мысалы баяғыда ата-бабамыздың өзі 13 жасында отау иесі деген ғой. Енді қазір қарап тұрсаң 15 жасар қыздарды да 16 жасар қыздарды не қылып атқан заман ғой. Біреудің қызы далада қалып отыр, біреудің баласы далада. Бұның күйеуі бар ғой. Күйеуі болып танылған десе. Иә, күйеуі бар, несі бар бұның. Қазір наоборот болып кетті ғой. Еркек пен еркекті қосып разы болып жүрміз ғой, ырза болып жүрміз ғой, сол жоғарыдағылардың. Қажет жоқ, ондайдың мен өзім мен. Болды, апа, рахмет сізге. Қызыңыз үшін, күйеу балаңыз үшін солай жаныңыз ашып, бізді тауып келіп, бізге сұхбат беріп отырғаныңызға алғысымыз шексіз. Халыққа жариялауға біз дайынбыз. Егер сіз разылығыңызды берсеңіз, Алла қаласа күйеуіңіз дін аман есен қолыңызға оралатын болады. Нәтижесін мен де видеоның соңында өзім сөйлейтін сөздерім бар, қосатын сөздерім бар. Алла қаласа сөйлеп қосып беретін боламын. Мен ана кішкентайды әкесі түрмеде шешесін ертең әкесі түрмеге кететін болса, шешесі өзіне қол жұмса бөлетін болса мен ол кішкентайды қалай өсіремін деп. Міне. Мүмкін біз білмейтін бір мәселелер бар шығар, ол жерде басқа мәселемен ұстап отырған шығар да, енді олардан жауап күтетін боламыз апа. Мүмкін бір басқа мәселелер бар шығар. Олар бізді алдап алып келді ғой, психологқа деп алып келді. Емісі мен келмейтін едім ол жерге ше, ондай білген уақытымда. Сіздерді сонда психологқа келеміз деп жәлдегі центрге салып қойды ма? Иә. Қазір центрден кетіп қалса болмай ма не? Жібермей жатырып мен қазір 120-шы бап 7-ші стадиямен отырмын ол жерде. Ешқайда шығармайды ғой бізді. Жаңада сұрағым шықты ғой осы. Түсінікті. Рахмет апа, сау болыңыз. Алла жеңілдік қылсын. Бізді үйден кешке қарай алып кетті жаңа Facebook-тың мәселесімен. Сөйтіп маған мені қорқытып жаңа зорлады деп арыз жаздырып алды. Сөйтіп мен кейіннен өзімнің арызымды осы жаққа келген соң жаңа достан жан сейітіпке жаздым. Мен күйеуімді шығарыңыздар, мені зорлаған жоқ деп айттым. Бірақ ол кісі менің арызымды ешқандай қабылдамады, менің арызымды қайтарып жіберді. Қараған да жоқ, оққан да жоқ, қайтарып жіберді. Адвокатыңыз не істеп отыр сонда қазір? Адвокатымыз қазір жұмыс істеп жатқан жоқ, білмеймін оны не істеп жатқан. Ол сіздермен келіп сөйлесті ма? Жоқ, әлі келіп сөйлескен жоқ. Ол қалай ол сіздерді қорғап жатыр, егер сізбен даже сөйлеспесе ол? Ол мемлекеттік адвокат па, әлде бір ақшаға алдыңыздар ма ол адвокатты төлеңіз? Өздеріңіз жалдадыңыздар ма, или мемлекеттен берілді ма? Мемлекеттен берілді. Түсінікті ғой, мемлекеттің адвокаты. Жақсы, рахмет.